В общем, бүгін стейк болып жатыр. Біраздан бері стейк істемеген едім, сақтап қойған едім бар еді, короче, соны тауып алғансың ғой. В общем, мынау өзіміздің местныйлар, үшеу, тағы екеуі үйде жатыр, тығып қойдым бүгін басқа күнге. Мынау Мираторгтікі, мынау Маринадтікі. Бека, ассалаумағалейкум. Қазір көреміз пробасын. Мына, в общем, короче, тауықтың еті, тауықтың крылышки, беконікі то же самое. Бізде мынандай тұз бар. Аджигейский соль. В общем, мына жерде полностью араласқан барлығы. Осыны аламыз. Полностью сеуіп шығамыз былай. Жұқалап. На любителя, короче, енді. Бұл тұз біреуге ұнауы мүмкін, біреуге ұнамауы мүмкін, бірақ маған өтеді. Жұқалап сеуіп шығамыз. Бұл жерде енді ішінде, тұздың ішінде біраз нәрсе бар, короче.